Assalamu alaikum, kurmetli görmen. Eferde İman Şuağı bağdarlaması. Bugünkü köteretin tağırımız qajılıktın kundılığı jayında. Al xabarımızın konağı Kazakstan Müslümanları Dini Baskarması qajılık bölümünün mengerişisi Jandilda Bekjigitov. Jake, studiyamıza hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Hoş geldin. Әңгімемізін әлқисасын осы биылғы жылдың алғашқы мамыр айынан бастасақ. Мамыр айында осы имамдар форум өтті. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы арнайы қажылықтың құндылығы жөнінде құжаттар қабылдады. Өзіңіз басы қасында болдыңыз. Бұл құжаттан не қабылданды, не шештіңіздер, не мәселе көтерілді осы форумда? Жалпы мынау осы жылдың басында қаңтар айында бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлының бағдарлық баяндамасы осы 2023 жылғы бағдарлық баяндаманың аясында осы қажылық бөліміне қажының рухани келбеті құжатын даярлау тапсырылды. Қажылық маусымына дейін деп тапсырма берілген. Соның аясында біз аз уақыттың ішінде үлкен жұмысты тәмамдап, осы қажының рухани келбеті құжатын дайындап шықтық. Ол енді осы мамыр айында өткен имамдардың форумында қабылданып, қазіргі жағдайда бүкіл Қазақстанның түкпір-түкпірінде, мешіттерде дін мамандары арқылы осы қажының рухани келбеті атты құжат насихатталып жатыр. Сол мамыр айында қабылданып қана қоймай, биылғы 2023 жылғы қажылық маусым кезінде 4000 отандасымыз қажылық жасады ғой. Сол 4000 отандасымызға әрқайсысының қолына бір-бір данадан беріліп, соның ішінден жалпы өзіне үлгі-өнеге алу жүктелген болатын. Енді бұл құжатқа келетін болсақ, құжат үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімде жалпы қажылық сапарына, умра сапарына рухани дайындалу. Ниет еткен адам қалай рухани дайын болу керек, қандай баспалдақтардан өту керек, нені білу керек, алдын ала деген сұрақтардың барлығына ұтымды жауап беріледі. Екінші бөлімінде қажылыққа барған кісі қалай болу керек, нені білу керек, қандай амалдарды жасау керек, рухани қалай дайын болу керек, рухани қандай сатылардан өту керек, қандай мінез құлықтарға ие болу керек деген мәселенің бәрін осы құжаттың осы екінші бөлімінде қамтылады. Үшінші бөлімінде қажыға барып келген адам қалай болу керек, қоғамда өзін қалай ұстау керек, ағайын туысқандарымен, өзің жақындастарымен, жалпы қоғамға қандай пайда тигізу керек деген сияқты бағыт-бағдар беріледі. Жалпы міндеттемелер жүргізеді. Енді пайғамбарымыздың өсиеттеріне қарап отсақ, қажылық қажыға барып келгеннен кейін басталады ғой. Құжаттың негізінде үш сатыдан өтіп қажылығын, құлшылығын жасаған адам бір жақсы мұсылман ретінде, жақсы адам ретінде, қоғамға пайдасы тиетін адам ретінде қалыптасуына толық мүмкіндік беретін құжат. Жақсы. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, биыл 4000 адамдай барды деп, бұл 4000 адам үлкен қажылықты айтып отырсыз, үлкен қажылық. Кіші қажылық емес, үлкен қажылық. Ал жалпы кіші қажылық бұл жыл 12 ай жүре береді. Қабылдаған құжаттарыңыздың барлығы бұл кіші қажылық болсын, үлкен қажылық болсын, бірдей, бәріне бірдей. Бұл жерде үлкен қажылық пен кіші қажылықтың аса айырмашылығы жоқ қой, орындалуында. Тек қана жаңағы үлкен қажылық Алла Тағаланың бекітіп берген бес парызының бірі. Ал біздің мазхабымыз бойынша сүннет амалы бекітілген сүннет болып табылады. Кез келген мұсылман, жағдайы жеткен мұсылман кез келген уақытта өзінің қаражатына, өзінің жаңағы материалдық мүмкіншілігіне қарай барып құлшылығын жасап рухани бір байып келуіне толық мүмкіндіктер. Ал осы қабылдаған құжаттарыңыздағы барлық заңдылықты апаратын фирмалардың барлығы орындауы міндетті ма? Олардың бәріне тапсырыла ма? Иә, тағы да мәселе осы қажылық пен умра мәселе төңірегіне келген кезде қоғамда серпіліс тудырған мәселелер пайда болды ғой жылдың басынан бастап. Жаңағы дау дамайға іліккен умрашылар, қажылық маусымында да осындай бір өкінішке орай қажылық құлшылығының өзі дау дамайдың айналасында өтуге мәжбүр болды. Өйткені осы саланы, қажылық пен умраны жаңағыдай пайда көзі ретінде, тек қана пайда ретінде, пайда ретінде, енді алғы ішкі ниеттерін Алла біледі ғой. Жалпы енді бізге көрінген тұсы алдау арбау арқылы
ağal qalıqtı, soların ja qarajatın emdenu qo. Osı maqsatta özlerinin jağağı niyetlerin jüzege asıratdı. Endi mesele dep oturmız, mesele retinde qaraytın bolsaq, umra qulşuluğu bar, qazılıq qulşuluğu bar. Bul jerde Qazaqstan musulmandarı dini basqarması tek qana qazirgi taŋda qazılıq qulşuluğun qadağalauğa alıp baqılaydı. Onu ümdastıradı. Al umra qulşuluğu kişi qazılıqtı. Jıl 12 ay жаңа отандастарыбыз барып келип жаткан умра қажылығы бул жерде Қазақстан мусулмандары діни басқармасы тарапынан немесе басқа да бір мемлекеттік немесе мемлекеттік емес мекеме тарапынан ешқандай бақылауға алынбаған. Өйткені бұл салада қазіргі таңда енді бейресми ақпараттарға байланысты 60-қа жуық тур компаниялар қызмет етіп жатыр. Әр қайсының ниеті әртүрлі. Жақсы ниеттегілер де бар. Жаман ниеттегілердің іс-әрекетін көріп отырмыз. Халықтың көз жасынан. Сондықтан да бұл умрамен айналысып жүрген компаниялардың көпшілігі бұл құжаттан бейхабар. Бұл құжатты халыққа таныстырмайды. Бұл құжат бойынша халықтың құлшылық жасауын міндеттемейді. Ал мына қажылықпен айналысып жүрген 2023 жылы 18 компания болатын болса, алдағы 24 жыл қажылық маусымына біз 17 компанияны қабілетті деп таптық. Бұл компаниялар бұл туроператорлар жаңағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының қабылдаған қажының рухани келбеті құжаты арқылы қажылардың қажылық жасауын барынша қамтамасыз етеді. Әр таратып беру керек, соны танысу керек, иә? Әр таратып беру керек, одан жаңағы сол рухани сапарға дайындалып жатқан қажы осы нәрселерді білуі міндетті екенін олар жеткізеді. Иә. Білу шарт оны әр. Білу шарт. Өйткені адам өзі үшін ғой, құлшылық қой енді. Қажылыққа барған адам, материалдық шығын шығарып барған адам, моральдық оған дайын болып барған адам, физикалық тұрғыда дайын адам, оның жаңағыдай Алланың алдында қабыл болған барлығы бар ынта жігерімен, жүрегімен қалайды ғой. Енді ол үлкен көмекші құрал да. Сен қажыға бармай тұрып неге дайын болуың керек? Рухани қалай дайын болуың керек? Нелерді алып баруың керек? Не жаныңда болу керек? Қысқасы, қажылықты дұрыс атқарып келудің қажылық, иә, дұрыс айтасыз. Қажылықты дұрыс атқарудың құжаты болды. Шағын құжаты ғой. Шағын құжат, иә. Паспорты. Өте жақсы. Енді биылғы қажылықты енді айтып отырмыз. Енді келесі жылғы қажылыққа да дайындаламыз. Енді жылдың соңы келді дегенде енді келесі жылғы қажылық несімен ерекше? Ол жерге қанша квота ала алдық үлкен қажылыққа? Кімдер баруы мүмкін? Жыл 12 ай қажылыққа баруға квота алынды ма соның бәрін? Енді мынау қазір көп жерлерде айтып жатырмыз. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы осындай ақпарат таратып жатыр. 2024 жыл қажылық маусымы ерекшеліктерге толы деп. Бұл ерекшеліктердің ең алғашқысы биыл 17 компанияны қабылетті деп табылды. Қажылыққа алып баратын. Сонымен қатар осы 17 компанияның бірімен субагенттік договор, субагенттік келісімшарт жасаған турагенттер, турагенттер де азынаулақ адамдарын алып бара алады. Бұл жерде Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына жыл сайын мысалы 4000, 3500 қажылық орындары алынды деп хабарлайтын едік қой жыл басында. Үлкен қажылыққа. Үлкен қажылыққа. Биыл 2024 жылға бізге қажылық орындары ашық. Қаншадан барам десе де ма? Бас қаншадан барам десе де. Бірақ ол адамдар осы биылғы жылдың осы 20-шы желтоқсанына дейін жазылып, желтоқсанның аяғына дейін жазылып, жаңа 17 тур оператордың біреуіне жазылып, тіркеліп қою керек. Алдын ала. Брондап қою керек, орын брондап. Сол кезде сол брондалған қажылық орындарының негізінде Қазақстан Республикасына Сауд Арабия қажылық министрлігінен орындар бөлінеді. 3000 бөлінер, 4000 бөлінер, 5000 бөлінер, бәлкім одан да көп бөлінер. Бірақ жылдағыдай алдын ала Қазақстанға мынша деп шектеп отырған жоқ Сауд Арабия үкімет. Қанша қажылық орын игере аласыздар, қанша орынды брондай аласыздар, сонша орынды бөліп береді. Бұл үлкен мәселе емес. Бірақ бұл жердегі мәселе отандастарымыз алдын ала осы жылдың соңына дейін 90 айының ішінде біз 17 компанияны діни басқармаға қатысты әлеуметтік желілерде, мешіттердің, облыстық мешіттердің, діни басқарманың ресми сайттарында жариялап отырмыз. Сонымен қатар бізде 2700-ден аса үлкенді кішілі мешіттеріміз бар Қазақстан түкпір-түкпірінде. Сол 2700-ден аса мешіттердің ауласындағы ақпараттық тақтайшаларда осы 17 компанияның атауын іліп
halka tanıştırıp koyduk. Yani sol kajlıkka niyet etken adam osu 17 kampanyanın birine habarlasıp tek kana özüne orındı burundap koyu gerek. Sol kezde oğan Saudi Arabiyasından arnay kajlık orını bölünetti. Şimdi bu ülken kajlık töngörüğünde ülken əngimeler köp meselen. Bargan kezde meselen şimdi ol yerde kulşılıktın her türlü kulşılık jasaladı o meselen. Mina jazığında, Arafat tauında, bu yerde kide mina jazığında orında tabılmay kalıp jatat, şınını aytu kerek. Kazakstan'dan bargan kajlar her yerde orın alasatın. Osıların da bir şeşimi tabıla mı aldağı vaxtta? Şimdi jağ sözümüzün basında aittik. Aldağı kajlık mausumuna baylanısta. Ерекшеліктерге өте толы. Сауд Арабия үкіметінің баяғы ескі жүйеден шығып, жаңашылдыққа бет бұруы, бұл әлем мұсылмандарын көңіл күйін көтеріп отыр. Қажылықпен айналысатын. Себебі кім бірінші қажыларын жинап, тіркеліп, брондап, орындарын алып, қаражатын төлеп қойса, оларға өзі таңдаған жерден Мин Арафатта орын алуға мүмкіндік беріп отыр. Кім бірінші қажыларын тіркейді, сол бір мына сіз енді қажылыққа барып көргенсіз ғой. Мина жазығы үлкен алқапты алып жатыр. Арафада дәл солай, Муздалифада дәл солай. Бізге бұл 2023 жылға дейін әлем мұсылмандарына жалпы Сауд Арабия қажылық министрлігі әр елдің бекітілген бір орны бар еді. Мина жазығында, Арафат жазығында, Муздалифаданың өзінде өзіне бекітілген бір орындар бар еді. Ал биыл қажылыққа баратын азаматтарымыздың аты жөні белгілі болып тіркеліп қоятын болсақ, біз қалаған жерден орын алуға мүмкіндігіміз бар. Кім бірінші тіркеліп қажыларын тіркеп бітеді, сол жақын орын ала береді. Шайтанға тас ататын орын бар ғой, жамарат. Сол жерден бастау алады ғой мина жазығы. Содан ұзай береді. Біз жылда мына ұзақ бір 2 шақырым, 2,5 шақырымдық мина жазығының өлкесінде орын тебетін еді Қазақстан қажылары. Енді біз қаншалықты ерте жазылып қаражатымызды құйып, мына электронды жүйеге байланысты болатын мәселелерімізді бәрін ерте тамамдайтын болсақ, барынша 500 метрге жақын жерге, жақын жерден мина жазығынан, Арафат жазығынан жақын жерден, ыңғайлы жерден орын алуға толық мүмкіншілігіміз бар. Сонда ерекшелік беріп отыр да. Былайша айтқан кезде, кім ерте қозғалады, кім ерте нәтижелі жұмыс жасайды, соған үлкен мүмкіншілік беріп отыр. Бұл әр фирма жеке-жеке бармайды, толық Қазақстан бойынша қамтылу керек, иә? Иә. Осы 23 жылғы сіз енді алда ілгеріде болдыңыз ғой, 20 осы 1-2 жыл болды. Қазақстан қажылары Мина жазығында да, Арафат жазығында да бір аулаға жайғасып жатыр. Ол баяғы да осыдан 5-6 жыл бұрын ол үлкен арман болатын еді. Ана жаңағы фирма, ана жаңағы мактап деп атайды ғой енді ол жерде. Ана мактапта, мына фирма, мына мактапта. Осы 23 жылғы барлығымыз бір мактапта орналастық. Яғни бір жерге шоғырланып отыр. Көрермендерге түсінікті болу үшін айта кетейік, мына Мина жазығында бір жиналғанда бүкіл қажылыққа барған адам әлемнен барған адам толық жиналады. Ол жерде 2 миллион, 3 миллион адам болуы мүмкін. 3 миллион адам. Жазыл жайылып жатқан. Соның ішінде қазақстандық турфирмалар шашылып кететін еді ғой. Ол қиын болатын еді, табу. Оны жаңағы бақылау, оларға жаңағыдай уағыз насихат жүргізу. Болмаса көмек көрсету. Уағыз насихат жүргізу, дәрігерлік көмек көрсету. Әртүрлі жағдайларды ұйымдастыру қиынға соғатын еді. Осы 23-тен бастап барлығымыз бір ауылда орналастық. Өте жақсы. Ол жұмыстарды ұйымдастыру өте ыңғайлы болды. Уағыз насихат жүргізуге, ақпараттандыруға, күнде 3 мезгіл жаңағы азығын таратуға, отандастарымызға. Сонымен қатар бір қажылар бір-бірімен байланысып, сол жерде қолшылығын жасап, бір аулада, бір жерде жаңағы бір-бірлерімен табысып, танысып, дегендей сондай. Яғни бір біріне жақын ораласады, иә? Бір аулада ғой, бір мақтапта. Жақсы, түсінікті. Бір шатырдың астында. Иә. Бұл енді бір жерде жақын ораласады, бір аулада орналасады, бұның бәрі жақсы. Ал енді тағы да бір мәселе, бұл қажылыққа барғанға дейін біз бұған дейін араб елдерінде, болмаса түрік елдерінде солар арқылы баратын едік. Ұшақтарды айтып отырмын. Қазір тіке бірден ұшып баруға мүмкіндік бар ма? Иә, бұл енді бізде Мәдина қаласына, Жидда қаласына дегендей. Бізде 2015 жылдан бастап тікелей рейстер қойылған, чартерлік рейстер тек қана қажылыққа, қажылық маусымы кезінде тікелей рейс арқылы айналдырған 5-5,5 сағаттың ішінде сол Сауд Арабияның Мекке және Жидда қалаларына жетіп
барып жатқан. Одан бір қарай келуде дәл солай уақыт алып жатқан. Осы биыл 42 айында жаңа Сауд Арабия Королдігінің қажылық және министрі Тауфиқ бин Рабиа Мырза біздің елімізге арнайы сапармен келді. Ол жерде министр мен бас мүфтінің арасында бірнеше келіссөздер жүргізілді. Соның үлкен бір мәселелерінің бірі екі елдің арасында рейстік әуе қатынасын жолға қою еді. Реттеу, иә? Реттеу жалпы. Сонымен енді үлкен министрлік арасында тарапынан мәселе көтерілді. Біздің де осы әуе қатынасына қатысты министрліктің өкілдері, министр Мырзаның өзі кездесіп бас қосты. Министрмен жаңа Сауд Королдігінің қажылық министрлігімен кездесті. Осы дін саласына жауапты қазіргі мәдениет және ақпарат министрлігі ғой. Ол кезде ақпарат және қоғамдық даму министрлігі болатын. Сол министрліктің министр өкілдері кездесу өткізіп, осы мәселе жан-жақты талқыланған болатын. Биыл Құдайға шүкір нәтижесін беріп, тек қана қажылық маусымында емес, Сауд Арабиясынан тарапынан Флайнас әуе компаниясы тікелей рейстік ұшақтарын қойды. Қазір омырашыларымызды сол Сауд Арабияға барам деген азаматтарды тікелей тасымалдап жатыр. Сонымен Қазақстан тарапынан Скат әуе компаниясы мен Эйр Астана әуе компаниясы тікелей рейстер арқылы қазір рейстік қатынас жасап жатыр. Тікелей, еш басқа елге бармай-ақ, үшінші елге соқпастан бірден тікелей жаңа Мәдина Алматы немесе жаңа Джидда Алматы бағыттарында тікелей рейстер жасап. Осы жақында ғана Сауд Арабиясына барып, өздеріңіз бір келіссөз жүргізіп қайттыңыздар, иә, бір сапармен барып қайттыңыздар жалпы. Бұнда не мәселемен бардыңыздар, не талқыланып жатыр? Әдетте біз ойлаймыз ғой, жалпы қажылыққа бару деген, онда тұрған не мәселе бар? Ақшаны төледің, қажылыққа бара салдың. Үлкен қажылыққа мәселен. Квота деген не? Онда түсіне бермейміз мәселен. Онда алу оңай шығар деп ойлаймыз ғой енді. Бұның бәрі келіссөз арқылы жүретін дүние ма негізі? Енді жалпы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасында қажылық бөлімі, бұл енді қажылық маусымында ғана болатын нәрсе емес қой. Оған бөлім жыл 12 ай келіссөз жүргізеді. Реттейді, дайындайды, алдын ала. Әрбір нәрсені талқылайды сол жақтағы министрлік өкілдерімен, немесе қызмет көрсететін мекеменің өкілдерімен талқылайды. Біздің азаматтарымызға не ыңғайлы, тіпті ана тамаққа дейін қандай тамақ жесе ыңғайлы, қай жерде жүріп тұрса ыңғайлы, қандай су ішсе ыңғайлы деген сияқты барлық нәрсе талқыланып, сол нәрсе жыл 12 ай дайындалады. Сондай мәселелердің бірі енді ана жақтағы төлемдер банк мәселесіне байланысты біз барып қайттық жақында. Құдайға шүкір оңтайлы шешімін тауып, нәтижелі келіссөздер жалпы жүргізіліп жатыр. Сол үлкен қажылық кезінде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы тарапынан қажылық миссиясы құрылады, иә? Бұл не жұмыс атқарады бұлар? Мақсат не бұл кісілердің? Осы топтың. Бұл жалпы 2006 жылдан бері қажылық миссиясы жұмыс жасап келе жатыр. Қазақстаннан баратын азаматтардың қажылық жасау процесін бақылайды, ұйымдастырады. Ол жерде енді миссияның тарапында бағыт-бағытпен жұмыс жасайды. Оның тарапында дәрігерлер тобы болады, журналистер тобы болады, ақпарат тарататын. Одан кейін жалпы уағызына сиқат жасайтын ұстаздар тобы болады. Сонымен қатар мынау енді әртүрлі құлшылық болғаннан кейін әртүрлі сұрақтар, күрделі сұрақтар, әртүрлі ситуациялар болады адам күтпеген. Оларға жаңа діни шариғи түрде үкімі пәтуасы беріліп отыру керек. Яғни пәтуа мамандарды жұмылдырып сол енді Сауд Арабияға барады. Өйткені көп азаматтар өмірінде бірінші рет бір мәрте қажылық жасау мүмкіндігі туады. Ол өмірінде бір мәрте қажылық жасау мүмкіндігі туып, ол сол ұлы құлшылықты, бес парызының бірі болған құлшылықты орындап жатқан кезде оған салғырт қарауға болмайды. Ол үлкен аманат, оның құлшылығы. Оның құлшылық болғаннан кейін оның әрбір іс әрекеті толық қамтылу керек. Толық орындалу керек. Ата дініміз, дәстүрлі дінімізге байланысты жүргізілу керек, орындалу керек. Оның құлшылығында, қажының көкейінде ешқандай күмән қалмау керек. Кемшілік болмау керек. Сол мақсатта жаңа ұстаздар қауымы, пәтуа беретін үлкен білімді ұстаздар көмек беретін дәрігерлер бар.
Құлшылықты қалай атқарып жатқанын бәрінде күнделікті ақпарат беріп отыратын журналистер де бар. Журналистер бар. Осы топтан құралған барлығын қабылдап жатқан кезде қажылық миссиясы дейді. Бұл кісілер жалпы айтқан кезде негізгі мақсаты осы елімізден баратын қажыларға жәрдемдесу. Жәрдемші ғой, ұйымдастырушы, әрі бақылаушы. Бақылаушы топ деп айтуға болады. Бақылаушы топ. Иә. Жәрдемші топ, ұйымдастырушы топ. Яғни келесі жылғы қажылық жасаудың негізгі үлкен мәселесі, жоқ, үлкен мәселесі деп айтпайық. Бұны үлкен бір жаңалығы, бұл елімізде неше адам барам десе де, квота бар. Тек қана жылдың соңына дейін соның барлығын тапсырып біту керек. Қанша адам баратын, құжатын тапсырып біту керек. Қажылық квотасы жайлы сұрап жатсыз. Бізде енді біздің елімізде қазақтың түсінігінде квота деген нәрсе бір тегін нәрсе сияқты болады ғой. Енді бізде солай, ұғымымызда солай ғой. Ұғымымызда солай. Көпшілігі біз Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы 4000 қажылық квотасын алып келді деп тегін аппаратына да жариялап жатамыз да өзіміздің әлеуметтік желілерімізде, ресми сайттарымызда. Содан кейін жаңағы звоноктар қаптайды. Хаттар қаптайды. 4000 қажылық квотасын алып келіпсіздер, мен қажылыққа баруым керек деп. Кімге бересіздер оны? Халық хабарласып жатады. Квота деген тегін түсінік. Бірақ бұл квота ұғымы әлемдік практикада. Бір кедергісі бар нәрсеге байланысты айтылады ғой. Сауд Арабиясы корольдігі енді бүкіл әлемде бәленбай миллиард халық бар. Бір жарым миллиард, 2 миллиард халық мұсылман дейді. Енді оның бәрін бір мезетте бір жерге жинай алмайды. Мүмкін емес әрине. Мүмкін емес. Соның ішінен, 2 миллиард халықтың ішінен 2 миллионды ғана шақырады да Сауд Арабиясы. Енді ойлап қараңыз, жүздеген мың мұсылман халқы бар елдерден, мысалы Түркияны алсақ, 90 миллион халқы бар. 90 миллион адамнан 90 мың адам ғана бару керек. Бірақ 90 мың орынға, жаңылыспасам, 17 миллион адам таласады. Кезекте тұр яғни? Кезекте тұр. Жыл сайын 90 мың адам барады қажылыққа. Бір бәрі жоқ 90 мың? Иә. Бірақ сол 90 мың орынға 17 миллион адам кезекте тұр. Үміткер. Иә. Олар жаңағы жеребе арқылы таңдайды. Жыл сайын? Жыл сайын. Бұндай әдіс тіпті мына біздің көршілерімізде Өзбекстанда да бар. Әлемнің барлық мемлекеттеріне, елдеріне бұл тән құбылыс. Жеребе арқылы таңдау. Тек қана біздің қазақ халқына берілген үлкен нығмет, кімнің материалдық жағдайы жеткілікті, кім рухани дайын, баруына толыққанды жол ашық. Яғни, жаңа айттым ғой, квота деп не үшін аталады? Әрбір мың адамнан бір адам барады деп шешім қабылдағанда, 1986 жылғы мынау Ислам конференциясы ұйымының өкілдерімен, соған қатысушы делегаттарының қарармен әрбір мұсылман мемлекетінен 1 миллион адамнан 1 мың адам, яғни 1 мың адамнан 1 адам келеді деп сондай шешім қабылданған. Сондықтан да ол 1 мың адамнан 1 адам келгендіктен Сауд Арабия үкіметі бір қажылық орнын қажылық квотасы деп атайды да, сөйтеді де әр елге қажылық квотасы деп бөліп береді қажылық орны. Ол бірақ біздің түсінігіміздегі жаңағы квота ұғымында емес та. Баруға рұқсат деген сөз жай. Баруға рұқсат. Бірақ ақшаңыз төлейсіз. Бірінші тегін емес деген нәрсесін айтып кетейік. Екі нәрсені алсақ болады осы жерден. Екінші, қазақ халқына берілген үлкен нығмет. Шынымен. Бұнда ешқандай бір әлемде жоқ көп елдерде. Мынау мысалы мұсылманның ең көп Индонезия, Малайзия деген үлкен мемлекеттер бар ғой. Мұсылман мемлекеттерінде жоқ сол. Онда мысалы Пакистан барлығында бәленбай миллион адам өмір бойы кезекте тұрады. Ол бара алмай қалуы да мүмкін. Бара алмай, ол кезек келмей, жеребе түспей өмірден өтіп кетуі мүмкін армандап. Біздің нығмет деген осы емес па? Әрине. Қаражатың бар ма? Рухани дайынсың ба? Жол ашық. Кезекке де тұрмайды. Кезекке де тұрмайды. Тек жазылсаң, орындарыңды жаңағы осы жылдың аяғына дейін брондасаң, үлкен нығмет осы. Осы квотаны дәл осылай қол жеткізу, квотаға қол жеткізу, осы келіссөз арқылы жүрді ма? Әлбетте, жыл сайын келіссөзсіз, ол екі жақты, екі ел. Жай ғана бере салмайды оны? Жай ғана бере салмайды оған. Осы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы рухани республикалық діни бірлестік болғаннан кейін Сауд Арабия мемлекеті әр елден бір осы дінге жауапты, ислам дініне жауапты мекемеге қажылық орындарын береді тапсырып. Өйткені келіссөз жүргізілу керек, ол жерде қанша талаптар бар, орындау керек.
bir mekeme kerek. Bizim elden endi osı Kazakistan Müslümanları Dini Basqarmasın osıga layıqtı mekeme deyip tavıp biz Dini Basqarmağa beret. Yani bizge senin bildirip otur. Senin bildirip otur, ülken senim. Ol senin ayasında talaptar var, talaptar orında uğrak, amanat. Bu İslam'ın ja kayta-kayta aytıp atırmızmış. Bes farzın biri Allah'ın aldındağı amanat. Sonunda bu jerde jağağı halkta jılatuğa, birevde aldau, albau, arbauğa, eşkanda yol berilmeu kerek. Bu taza, muntazday taza derse, taza nesemen, taza netpen, eşkanday da bir ötürk söz. Kırşıksız. Kırşıksız. Aldau, arbausız, orındalatın kolçılıktın türü. Bırak endi mına zaman, almayğa zaman deyimiz koy. Adamların niyeti buzuldu ma, aytıyor osıgan. Jaqsı, tüsünüktü. Kazakistan Müslümanlar Dini Basqarmasına o senim artkan bolsa, Kazakistan Müslümanlar Dini Basqarması jämine özüñiz atkarıp oturan qarjılık bölümü osının eş muntazay taza kirşiksiz atkaruuna atsalsıp otur dep aytıp bolat. Albette. Rahmet bugünkü studiyamıza kep sawallarımıza jawap bergeniñizge. Келеш жылы қажылыққа енді біздің отандастарымыз дайын деп ойлаймыз. Лайым енді осы мүмкіндікті пайдалану керек қой енді. Иә. Құрметті көрермен, бүгінгі көтерген тақырыбымыз қажылықтың құндылығы жайында болды. Хабарымыздың қонағы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы қажылық бөлімінің меңгерушісі Жәнділда Бекжігітов болды. Аман сау болыңыздар.